Биыл кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 35 жыл атаулы датаға орай өңірде көптеген әскери шара өткізілуде. Солардың бірі оқушылар арасында өткен әскери қолданбалы спорт жарысы. Ауған жерінен кеңес әскерінің шығарылғанына орай облыстық сайыста жігіттер сергек ойлармен ширақ қимылдарын сынады. Атаулы сайыста дарынды балаларға арналған мектеп оқушылары қатысты. Бүгінгі болып жатқан шара арналып отыр 35 жылдық Афган соғыс ардагерлері соғыстан шыққанына Афганистан жерінен. Мына алау 20-24 арналып отыр сол неге мейрамға. Бәрі жастарға сәттілік тілейміз, денсаулық. Сайыста оқушылар қаруды шашып жинау, арнайы әскери киімді жылдамдыққа кию және күшке арналған жаттығулар бойынша бәсекелесті. Қатысушылардың айтуынша бұндай сайыстар өңірде жиі өткізіледі. Осы додалар арқылы өзіңді сынау үлкен мүмкіндік дейді. Біздің мектепте негізі осындай іс-шаралар көп өтеді. Біз бұған бірінші рет қатысып тұрмыз. Жаман емес нәтижелер. Маған ұнағаны магазин. Магазин шашпыны. Айта кетейік, спорттық шара аймақтық дене шынықтыру орталығы мен ауған соғысы ардагерлерінің қоғамдық қорымен бірлесіп ұйымдастырылуда. Биыл ауған жерінен кеңес әскерінің шығарылғанына 35 жыл толып отыр. Байтұрсын Жұмабаев, Евгений Олейник, Ертіс ақпарат.